Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сол додырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Алматы облысы ауылдық жерлерді ауызсумен қамту ісінде республикада көш бастап тұр. Бүгін үкіметте кеңес өтіп, өңірлерді дамыту мәселесі қаралды. Ашықтық, парасаттылық, сенім. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов «Антикор Лайф» жобасы аясында әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирге шықты. Мал бордақылау тиімді іс. Алакөлдік шаруалар жақсы меңгеріп жатыр. Ісі ілгері серіктестіктердің бірі Алакөл Агро. Жайлаудан түскен 7000 бас тоқтыны бордақыға қойды. 2025 жылы Қазақстан халқы 100% сапалы ауыз сумен қамтылмақ. Бұл туралы үкімет отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов мәлімдеді. Алматы облысы да бұл бағытта жұмыс қарқынды. Нәтижесі де айқын, өңірлер арасында ауылдарды орталықтандырылған сумен жабдықтау бойынша көш бастап тұр. Бүгінде республика бойынша орталықтандырылған сумен жабдықтау көрсеткіші қалаларда 97,2%, елді мекендерде 86,4%. Ал Алматы облысында сумен жабдықтау желілері 98,8% қамтылған. Биыл мемлекеттік бағдарламалар аясында өңірде 110 жоба іске асырылуда. Ірі жобалардың бірі ағымдағы жылы Еңбекші Қазақ топтық су құбырының құрылысы басталды. Жоба бойынша Еңбекші Қазақ аудан 9 елді мекен топтық су құбырына қосылу қарастырылған. Жоба келесі жылға ауыспалы. Қазіргі уақытта 56 жоба бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленіп жатыр. Оның ішінде 15 жоба бойынша уже мемлекеттік сараптаманың қорытындысы алынды. Келесі жылы жұмыстары жалғасатын болады. Үкімет жиынында қаралған тағы бір тақырып – жұмыспен қамтудың жол картасы. Атаулы бағдарлама негізінде биыл елде 6600 нысан салынып жатыр. Жобалар аяқталған соң 100 000 тұрақты жұмыс орны құрылады деп жоспарлануда. Ал Алматы облысында жол картасы бойынша 1051 нысанның 652-сі аяқталған. 399 объектіде құрылыс жүріп жатыр. Ағымдағы жол жұмыспен қамтудың қолдау шараларымен 1 200 000 адам қамтылады. Ол шаралар еңбек бағдарламасы, жұмыспен қамту жол картасы және басқа мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде ұсынылған. Бүгінгі күні 934 000 адам жұмыспен қамту шараларына тартылды. Оның 411 мыңы тұрақты жұмыспен қамтылды. Жол картасы шеңберінде жобалардың 63%-ы, яғни 4152 жобада жұмыстар аяқталды. Еңбек министрлігі, мүдделі мемлекеттік органдарымен және әкімдіктермен бірлесіп, осы жылдың соңына дейін 2021 жылға арналған жұмыспен қамту жол картасын жаңартсын. Онда тұрақты жұмыс орындарын құруға бастамадан беру керек. Жобалардың көбі аяқталғандықтан босатылатын адамдар жұмыспен қамтуға жәрдемдесу шараларымен қамту керек. Осылай үкімет басшысы жауаптыларға пәрмен берді, міндет жүктеді. Сондай-ақ ұлттық экономика министрлігіне жыл соңына дейін барлық мемлекеттік бағдарламалар негізінде жұмыс орындарын құру бойынша өңірлік карта әзірлеп, индикаторларды жаңартып, статистикалық есепке алу жүйесін енгізуді тапсырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов тікелей эфирде халықпен жүздесті. Тікелей байланыс адалдық алаңы «Антикор Лайф» Facebook парақшалары арқылы таратылды. Онлайн эфирде бюджет қаражаты, халық үніне құлақ асатын мемлекет, сыбайлас жемқорлықпен күрес мәселелері талқыланды. Ел президентінің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы облыс аумағында қарқынды жүзеге асып жатыр. Мемлекеттік қызметтердің қолжетімділігін арттыру үшін Талдықорған, Қапшағай, Текелі мен 14 ауданда сервистік әкімдік кеңселері жұмыс істеп жатыр. Бұл өз кезегінде халыққа кедергісіз ортаны қалыптастыруға сеп болды. Мұнда Open Space форматымен бір терезе режимі бойынша тұрғындар қызмет ала алады. Жалпы облыс әкімдігі ұсынатын қызметтің 83% автоматтандырылған. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 90%-ға жетпек. Когда Нарынколе район открыли, один из первых объектов, который мы сдали в эксплуатацию, это был сервисный акима. Там сидят все службы, все открыто. Open space деген переводится, открытый офис, да? Вот, все видно. За счет этого вот коррупционные риски, они ликвидируются.
Мұндай сервистік әкім алдағы уақытта облыстық әкімді ғимаратынан да ашу жоспарда. Пандемия бітсе, бұл үстіде қолғаламыз, деді әкім. Сондай облыста бюджеттердің ашық интерактивті картасы 2019 жылдан бастап іске қосылды. Кез келген облыс тұрғыны бюджет қаражаты қалай қанша жұмсалып жатқанын біле алады. Бірыңғай платформа жол, су, газ бен құрылыс жұмыстарына бөлінген қаржыны ашық бақылауға мүмкіндік береді. Бүгінгі күні облыс картасы 623 миллиард теңге сомаға толтырылған. Бұл Алматы облысы бюджетінің 80%. Интернетте жаңағы мен интерактивный картада бәрі көрініп тұр. Бюджетная программа, то что 605 бюджетных программ есть, ну вот я часть из них вам рассказал, вот. Любой человек может войти, посмотреть и участвовать вот в этом. Но было время, когда это все было как недоступно, закрыто, кадр бәрлігі ашық. Сонымен қатар онлайн жүздесуде Амандық Баталов өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саясаты бойынша да ақпар берді. Жең ұшынан жалғасқан індетпен күресуге облыста 15-тен аса стратегиялық жоба қолға алынған. Мәселен, Жетісу адалдық алаңы, сапалы жол, адал ұрпақ жобалары қарқынды жүзеге асып жатыр. Жыл басынан 3000-нан аса іс-шара өткен. Осы бағыттағы жұмыстар әлі де жалғаса бермек, деді Амандық Ғаббасұлы. Сондай-ақ тікелей эфирде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті басшысы да атқарылған жұмыстарды баяндады. Антикор Лайф жобасы аясындағы шараларды тізбектеді. Хочу отметить, что с марта месяца нами реализуется проект Антикор Лайф. Наурыз айынан бастап біз Антикор Лайф жобасын іске қостық. Сол арқылы біз халыққа өткізіп жатқан жұмыстарды тікелей эфирде жеткізіп, олардың сұрақтарына жауап береміз. Оған қоса түрлі мемлекеттік мекеме өкілдерін шақырып, ақпар береміз. Мұның бәрі ашықтық пен қолжетімділікті қамтамасыз ету. Соңғы 9 айдың көрсеткіші бойынша 191 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Оның 145-і жемқорлыққа қатысты. Сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған үшін 108 адам жауапқа тартылған. Оның 31-і түрлі деңгейдегі басшылар, деді департамент басшысы. Алмат Хамид, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Мал бордақылау тиімді іс. Алакөлдегі шаруалар жақсы меңгеріп жатыр. Ісі ілгері серіктестіктердің бірі Алакөл Агро. 10 мың бас қойға арналған кешен ашқан. Шаруашылық құрылым бүгінде межені еңсеруге жақын. 7 мың тұяқты қыс алдында қоңдап жатыр. Мал өсірсен қой өсір, пайдасы оның көл көсір. Халықтық нақыл. Өмірбек Ахметов жақсы біледі мұны. Жастайынан бақты, майдай жақты. Ұсақ малы 200 мыңға жетті. Таяуда жайлаудан түсірді. Етектегі ең бірінші шаруасы бордақы. 7 мың бас еркек тоқтыны бөліп, жем шөпке қойды. Ірілерінің тірі салмағы қазір 31 келі. 50-ден асырмақшы. Біз енді былтыр 3 мың баспен бастағаннан кейін оның тиімділігін көрдік. Бордақ алаңында тұрғандарды ертең өткізген кезде оған 3 мың теңге, селекциялық жұмыстарға 4 мың теңге, мысалға басқа облыстардан сатып алынып келген ұсақ қойларға, оларға 15 мың теңгедей беріліп отыр. Бұл өте қомақты қаржы, өте жақсы көмек шараларға. Тоқтылары қоңды. Өткен жылы ең ірі тоқтысы 57 келі тартыпты. Ғылыммен байланыстың нәтижесі дейді. Қазақ мал шаруашылығы және жемшөп өндірісі ғылыми зерттеу институтымен тығыз байланыста. Темірхан Кенжебаев, Жанат Төлеубеков сынды жетекшілері жемісті бастамаларына тірек. Агроқұрылымда 10 ұрық пункті бар. Мал тұқымын аздырмай, асылдандыру жағында ілгерілетіп келеді. Тыныс тірлігі Көлбай ауылдық округіндегі өзге шаруаларға үлгі. Көлбай ауылдық округінде 3000-ға жуық халық тұрады. Тіршілік көзі егін шаруашылығы, мал шаруашылығы. Округте ірілі, ұсақты 15 мал шаруашылығы бар. Қазіргі таңда қыстық жем шөптерін даярлап болып қалды. Бізде жаңағы округте қазір өзіміз тұрған Алакөл Агро мал бордақылау алаңы былтыр ашылған. Биыл міне округтен 10 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Өмірбек Ахметов те қысқа тас түйін дайын отыр. 2000 тонна шөп, 500 тонна жем әзірлепті. Қосалқы құнарлы азықтарын айтпағанда. 5 жылдық мақсаты айқын. Отардағы аналық басты өз төлінен 75 мыңға жеткізбек. Бордақыға жыл сайын 10 мың тоқты қоймақ. Қимылдаған қырасады. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.
Мал шаруашылығындағы жаңа шылдық, Қаратал аудандағы шаруа шетелдік технологияны пайдаланып, жаңа төл өсірмек. Мұнымен қоса бір сепсе 25 жыл өнім беретін шөп түрлерін егіп, малдарды қоректендіруді қол қалды. Мұндай тәсіл елімізде алғаш рет қолданылып отыр. Толықтырып, тілшіміз тарқатсын. Мына 100 гектар алқапта германиялық шөптің 13 түрі егілген. Ерекшелігі тұқым 21 күнде жайқалып өсіп, бір түскен жерде ширек ғасырдай өнім береді. Яғни қай мезгілде болсын, жануар көк шөп жеп, дәрумендерге қанығат. Құнарлығы сонша мал басқа да жоңышқа жемсінді азықтарға мойын бұрмайды. Себебі әр шөптің әр түрлі, біреуінің биологы көп, біреуінің протеині жақсы, біреуінің жағы ағуыз дей ме, қазақша сонысы жақсы, сол арнайы шөптер. Ротациялық жайылым дегеніміз, бұл әгі ротация деген ауыстыру, ауыспалы жайылым. Бір жеті мал бір клетканың ішінде, келесі жетте мынаған ауысты, одан кейін келесіге ауысты, төртіншіге ауысып келгенде уже ең бірінші клеткамыздың шөбі қайтадан өсіп дайын тұрады. Бұның маңыздылығы бірінші біз жерді күтеміз. Жақсы шөптерді егеміз, одан кейін сол шөптерді жеген малдың өзінің бойындағы минералдардың бәрі қайтадан жерге қайтады, бұл жер жылдан жылға құнарлана береді. Тұқым Голландиядан әкелінген техникамен себілген. Жаңа технология көп машақатты қажет етпейді. Бұрынғыдай шаруа шөп өсіруге жер жыртып, әуре сарсанға түспейді. Көлік өзі қазып, өзі сепкен тұқымды көмудің де қажеті жоқ, өйткені ол еш кедергісіз өсе береді. Әр секторда жем сандықтар орнатылған, әрбіріне 3 тоннадай жем шөп сияды. Науаға керекті мөлшердегі жем автоматты түрде құйылады. Шаруаның көздегенінде сол, малышының жұмысы жеңілдес екен дейді. Мақсаттарымыз осы, біздің сельхозтовар производителлер осындай инновацияларды көріп, осындай өмірлері кішкене жеңілдеп, сосын екінші мақсатымыз ол мемлекеттің осындай инновацияларға қаржыны бөлу, өйткені бұл біздің ауылдың жұмысшыларының ең бірінші очередь не ғой, табыстары. Басқа салаларға ақша көбірек бөлінеді, именно осы ауыл жағына тым аз болып тұрды. Мал басын көбейту, оның ішінде асыл тұқымды етті қойлар өсіру заман талабы дейді шаруа қожалық иесі. Сол үшін арнайы зертханада ашыпты. Мұнда гемшир төлінен зембриондары алынып, отандық төлге салады. Нәтижесінде жаңа қой түрі пайда болады. Келер көктемде шаруа мұндай жануардың 500,000-нан алуды жоспарлап отыр. Айта кетейік, бүгінде қазына агрохолдингінде 2,000-ға тарта бас бар. Табиғи жолмен 12 жыл кетеді. Мынаумен биыл салсаңыз, трансплантация салсаңыз, 5 айдан кейін уже таза породалық қоза аласыз. Бұндай жүйе әлемде баяғыда дамыған. Эмбрион жуып алған кезде жатырына қарау керек тоже дұрыстап. Содан кейін эмбриондар таза, осындай таза жерде сақтап, ішіне микроб ештеңке түсіп кетпеу керек қой. Бүгінде шаруа қожалық иесі мал көбейтудің жаңа әдіс тәсілдерін өзгелермен де бөлісуді жоспарлап отыр. Осылайша еліміздегі мал шаруашылығын дамытуға үлес қосуды көздейді. Әрине, ол үшін мемлекет қолдауы маңызды. Рахат Рахымжанов, Әмида Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Қазақстан тұмыды елдер арасында бірінші болып экстракорпоральды жаңғақтар өсіре бастады. Ең күрделі климаттық жағдайларға бейімделген көшеттер Еңбекші Қазақ ауданының дендрологиялық бағына егілді. Жобаны толық жүзеге асыруға 3 жылдай уақыт кеткен. Дендрологиялық саябақтың зертханасында жұмыс қызу. Мұнда кішкентай ыдыстарда жайқалған өсімдіктердің көптеген түрін кездестіруге болады. Ішіндегі көз тартарлығы болашақ жаңғақтардың өсуі. Ғалымдар мына кішкентай көшетпен 3 жылдан бері жұмыс істеуде. Олар микроклоналды көбейту әдісі арқылы генетикалық тұрғыдан түпнұсқа үлгісіне ұқсас өсімдік алады. Зерттеуші Татьяна Яуишева жаңғақ көшеттерінің тамырларын алу ең үлкен жетістігіміз дейді. Мақсатқа жету жолы да оңай болмағанын айтады. Самый сложный, конечно, процесс – это введение в культуру. Ең күрделі процесс – асептикалық, яғни стерилді материал алу. Бұл грек жаңғағының микрокөбеуінде ең қиын процесс. Міне, біз жақсы нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Қазір бірнеше түрін көбейтіп жатырмыз. Біріншісі – ляухе, қытайлық сорт. Ол отырғызылғаннан кейін екінші жылы жеміс береді. Мұнымен қоса бізде жергілікті идеал деген сорт бар. Сонымен қатар өз облысымызда және Қазақстан бойынша жиналған түрлерді де көбейтудеміз. Ары қарай көбею жылжай ішінде жүреді. Бұл жұмыста дәстүрлі әдіс қолданылады. Ең бастысы жаңғақтың ең жақсы түрлері таңдалады. Бұл үшін ғалымдар ең алдымен Алматы мен Түркістан облыстарына экспедициялық зерттеулер жүргізген. Сапар перспективалы және жоғары бейімделген жергілікті жеміс-жидек түрлерін анықтауға мүмкіндік берген. Это саженцы закрытой корневой системы.
Бұл жабық тамыр жүйесінің көшеттері. Біз оларды фермерлерге сатамыз. Көшеттерді жабық түрде отырғызу, олардың кейінгі уақытта болатын күйзелістен сақтайды. Және ары қарай өмір сүруін 100% қамтамасыз етеді. Білім және ғылым министрлігінің қаржыландыруымен болған бұл жоба еліміз үшін пайдалы болды. Қазір дендрологиялық бақтың аумағында коллекциялық аналық алқап бар. Мұнда әрбір ағаш ғалымдардың жіті бақылауымен өседі. Нәтижеге мамандар дән риза. Өсімдіктің биіктігі 1 метрден асады. Жаңа пішіндер көзге сенімді көрінеді. Бұл дегеніміз ағаштардың жаңа климаттық жағдайға бейімделгенін көрсетеді. Зиму 2019-2020. Олар 2019-2020 жылдың қысын жақсы өткізді. 1 метрден асатын жақсы өсім берді. Бұған дейін біз грек жаңғағының көшеттерін өсірдік, сортты емес. Жергілікті тұрғындар өсіріп сатып жатты. Бұл жобаның нәтижесінде біз сортты отырғызу материалына көшеміз. Көп күшті талап ететін жұмыс мемлекет қолдауымен атқарылған. Жаңғақтың жаңа түрін анықтауға және оны одан әрі көбейтуге қаражат жеткілікті болды, дейді жоба қатысушылары. Жалпы игі іске жылына 20 миллион теңге жұмсалыпты. Нәтижесінде жуық арада жетісудың жоғары өнімді өз жаңғақ ағашы мен бағы болады. Әмина Құдайберген, Гүлназ Мұстафа, Абзал Нүсіп, жетісу арнасы. Жат ағым жарға жығады. Өңірде деструктивті діни ағым ұстанушыларымен кездесу өтті. Нұрмүбәрәк университетінің ұстаздары қатысқан басқосуда 50-ден аса жетісулыққа көмек көрсетілді. Шара облыстық дін істері басқармасының ұйытқы болуымен рухани керуен жобасы аясында ұйымдастырылды. Адасқандармен жұмыс жүргізу үшін теолог мамандар да тартылды. Қатысушыларға дәстүрлі ислам құндылықтары жайлы ұлттық руханият турасында түсіндірілді. Әйелдер жамағаты мен оқыту курсы да өтті. Оларға отбасы, бала тәрбиесі жайында кеңінен баяндама оқылды. Жалпы жиын жат пиғылды діни ағымдарға қарсы иммунитетті күшейту бағытында, әсіресе жанұя институтын нығайту мақсатында өтіп отыр. Әртүрлі ағымның жетегінде жүрген азаматтар көбінесе ақпараттан оқшауланады. Оқшауланғаннан кейін тек қана бір бағытты, сол бір көз қараста ғана болып қалып қойған. Бұларды алып шығып, осындай білім ордаларын алып келу, бұл үлкен оң әсерін береді. Отырып, осындай білікті мамандардан, ұстаздардан тәлім алғаннан кейін, ол екі бастан. Себебі идеология деген нәрсені кетіретін ол идеология. Оның миындағы неше түрлі бір күдіктер бар, сұрақтар бар, өзгеге қой алмайды, айта алмайды, ішінде жүр. Соларға ең құрғанда осындай жерде жауап алып кетеді. Бірден жаңағы бағытын өзгеріп кетпесе де, ішінде ой туындай бастайды. Панфилов ауданында қалған жалғыз соғыс ардагері 95 жасқа толды. Ол Көктал ауылының тұрғыны Сенбек Қожахметов. Ғасырға таяған туған күнінде аудан әкімі арнайы құттықтап барды. Қарт майдангерге отан алдындағы ерен ерлік, бейбіт өмірдегі берекелі еңбек үшін құрмет грамотасын табыстады. Жерлестері атынан арқасына шапан жапты. Сенбек Қожахметов Қоңырөлең ауылының тумасы, екі соғыс куәгері. 1942 жылы армия қатарына шақыртылып, Ворошилов қаласында кіші командир курсын бітіреді. Сталинград шайқасына Ленинградты қорғауға атсалысады. 1945 жылы қиыр шығыс майданы жапон милитаристеріне қарсы күреске қатысып, 1951 жылы елге оралған. 35 жыл ішкі істер органдарында қызмет етіпті. 9 бала өсірді, өнегелі отбасына айналды. Бүгінде 31 немере, 6 шөбере сүйіп отыр. Одан бұлай соғыс болмасын, жастарға келе жатқан жастарға бақытты заман болсын. Осының бәрі жас ұрпақтарға қалды ғой, алып баратын осылар. Осылар енді алға қарай жылжуға бақытты болуына тілектес біз. Қадірменді көрермен, бүгінге айтарар ақпараттар легі осы болды. Келер күні амандықта қауышайық.